Ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат бүгін көретіндеріңіз. Ертең тыныштық күні бас прокуратура референдум қарсаңда арнайы үндеу жариялады. Құзырлы мекеме нені ескертті? Жарнамасы же жарған автонесе тағы да кідіріп қалды. Екі бірдей банк кредитті беруді уақытша тоқтатты. Неге? Қазақстан азамат екенін дәлелдей алмай жүр. Алматы облысының тұрғыны төлқұжатсыз өмір сүруге мәжбүр. Қағаз басылыққа не себеп? Ассалому алейкум, қадірлі көрермен. Студияда Шерхан Жамбулұлы және суырды аудармашы Самал Нұрым. Интернет-ретмен әуелі ресми ақпар. Шанхай ынтымақтастық ұйымы жалпыұлттық референдумға байқаушылар миссиясын ұйымдастырады. Президент ұйымның бас хатшысын қабылдауында соған ризашылығын білдірді. Чан Мин Қазақстанға алғаш рет ресми сапармен келіп отыр. Кездесуде аймақты қауіпсіздікті қамтамасыз ету, сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық байланыстарды нығайту сияқты мәселелер талқыланды. Қыркүйекте Самарқандта Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттер басшылар кеңесінің кезекті отырысы өтеді. Бас хатшы соның дайындығы туралы мәлімет берді. Шанхай ынтымақтастық ұйымы шын мәнінде қайшылық туғызатын ұйым емес. Оның қызметі конструктивтілікке, мүше мемлекеттер арасындағы ынтымақтастықты дамытуға бағытталған. Сонымен қатар бұл ұйым халықаралық жағдайды жақсартуға зор үлес қосуды көздейді. Сондықтан Қазақстан Шанхай ынтымақтастық ұйымының жұмысына белсенді қатыса береді және оның әлеуетін нығайтуға өзінің елеулі үлесін қосады. Президент ішкі істер министріне интернет алаяқтық пен қаржы пирамидаларына қарсы шараларды жандандыруды тапсырды. Бұл туралы мемлекет басшысының қабылдауында айтылды. Ал Марат Ахметжанов ішкі істер органдарының қызметін бюрократиядан арылту, жұмыс үдерістерін цифрландыру және автоматтандыру жөнінде баяндады. Сондай-ақ бүгін Қасым Жомарт Тоқаев халыққа бейне үндеу жасады. Президент тұрғындарды 5-ші маусым күні өтетін референдумға келіп дауыс беруге шақырды. Себебі бұл күн мемлекетті нығайтып, қоғамның тың серпінмен дамуына жол ашады. Ал оған ықпал ету ел азаматтарының қолында деді. Мен әрбір азаматымызды ел тағдырын айқындайтын тарихи таңдау жасауға шақырамын. Бұл референдумда әр азаматтың дауысы маңызды. Әр бір азамат тұтас ұлттың тағдырына, яғни тікелей өз тағдырына оң ықпал ете алады. Ендеше 5-ші маусым күні өз таңдауымызды жасайық. Жаңа Қазақстанды бәріміз бірге құрайық. Конституцияға ұсынылған барлық түзетулерге қатысты шешімді қазақстандықтар қабылдайды. Халық өз таңдауын жасайды. Мемлекет басшысы саяси реформалардың жобасын ұсынды. Соған сәйкес ата заңға енгізілетін өзгерістер жайында әріптесім Айсман Нұрбайқызы түсіндіріп берсін. Армысыздар, референдумда халықтың көпшілігі жаңа конституция нұсқасын қолдаса, онда облыс әкімдерін тағайындау тәртібі өзгереді. Нақты айтқанда, президент облыс және республикалық маңызы бар қала әкімдері лауазымына кем дегенде екі үміткерді баламалы негізде ұсынуы міндет. Яғни өңір басшылары жанама сайлау арқылы қызметке келеді, мәжілісте аралас сайлау жүйесі бойынша сайланады, халық тең және төте сайлау өткізеді. Депутаттар саны осыған дейін 107 болған, енді олардың қатары кеміп 98 болады, бұл 50-ші баптың 3-ші тармағына енгізілетін өзгеріс. Қазіргі ата заңда жер және оның қойнауы, су көздері, өсімдіктер және жануарлар дүниесі басқа да табиғи ресурстар мемлекет меншігінде болады деп жазылған. Енді өзгерістер енгізілсе, онда жер және оның қойнауы халыққа тиесілі болады. Бұл ата заңның 6-шы бабы 3-ші тармағына қатысты ұсынылған өзгеріс. Енді халық атынан меншік құқығын мемлекет жүзеге асырады. Жалғастырамыз. Түнгі сағат 12-ден кейін референдум алдындағы тыныштық күні басталады. Ертең және референдум күні үгіт-насихат жұмыстарына тыйым салынады. Сауалнама жүргізуге немесе референдум нәтижелерінің болжамдарын жариялауға болмайды. Талапты бұзғандар заң бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Референдум күні екі немесе одан да көп рет дауыс бергендер басқа біреу үшін бюллетен алып таңдау жасағандар да заң алдында жауап береді. Учаскелік референдум комиссиясының мүшесі азаматтарға өзге адамдар үшін дауыс беруге мүмкіндік жасаса, олардың әкімшілік жаза күтіп тұр. Орталық референдум комиссиясының төрағасы Науқан күні азаматтардың конституциялық құқықтарын жүзеге асыруға толық мүмкіндік жасау аса маңызды деді. 5-ші маусым дауыс беру күнін ұйымдастырудың жоғары деңгейін қамтамасыз ету өте маңызды. Сіздерге жауапты миссия
референдум өткізу жүктелген. Сондықтан жалпы халықтық дауыс беруді өткізу рәсімдерін ашықтығы сонымен қатар айқындығын барынша қамтамасыз ету керек. Референдумда 11.300'den астам қазақстандық шет мемлекеттерде дауыс береді. Науқан күні 52 елде 65 учаскілік референдум комиссиясы жұмыс істейді. Олардың 325 мүшесі қашықтан оқытылған арнаулы тестілеуден өткен. Сыртқы істер министрлігі өкілдерінің айтуынша, егер Украинада қалып қойған Қазақстан азаматтары бар болса, немесе сол жаққа саяхаттап барған отандастарымыз Варшава қаласына келіп дауыс береді. Ертерек барып та таңдау жасауға болады. Дегенмен Украинадағы барлық Қазақстан азаматтарын елге жеткізіп алдық, деді ведомство өкілі. Еліміздің бас прокуратурасы да референдум алдындағы тыныштық күніне байланысты қазақстандықтарға үндеу жолдады. Үгіт-насихаттың аяқталуымен қатар қоғамдық пікірдің нәтижелері мен болжамдарды жариялауға референдумнан бір күн бұрын және сол күні тыйым салынады. Үгіт жүргізілген жағдайда жауапкершілік қаралған. Азаматтар бірнеше рет немесе басқа біреу үшін дауыс берсе және комиссия мүшелері соған ықпал етсе заңмен жазаланады. Прокуратура референдумға дайындық пен оны өткізудің заңдылығын қадағалайды. Сондай-ақ азаматтарды қоғамдық бірлестіктер мен ақпарат құралдарын қолданыстағы заңды қатаң сақтауға шақырады, делінген хабарламада. Республикалық референдумға 272 халықаралық байқаушы қатысады. Оның 209-ы 11 халықаралық ұйымның атынан тіркелген. Ең көбі ТМД-ның байқаушылар миссиясы 144 адам. Қалғаны Еуразиялық қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы, Шанхай ынтымақтастық ұйымы, Түркі мемлекеттер ұйымы, Ислам ынтымақтастық ұйымы. Еуроодақтың Қазақстандағы өкілдігінен келеді. Сонымен қатар 25 мемлекеттің атынан 63 байқаушы аккредитациядан өтті. Оның ішінде Армения, Әзербайжан, Беларусь, Германия, Жапония, Нидерланды, Ресей, Түркия, Ұлыбритания, Франция, Швеция, Эстония секілді елдерден келгетіндер бар. Орталық референдум комиссиясының мүшелері ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы парламенттік ассамблеясының байқаушыларымен кездесті. Делегация референдумға дайындық пен оны өткізудің негізгі кезеңдерімен танысты. Ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы парламенттік ассамблеясының жұмыс тобында 7 адам бар. Олар Армения, Беларусь, Қырғызстан және Тәжікстан елінен келді. Біз 5 маусымда таңертең референдумның басталғанына куә болуды жоспарлап отырмыз. Бұдан кейін әртүрлі референдум учаскелеріне барып, тұрғындардың қалай дауыс беріп жатқанын көреміз. Бұл күні Елорда маңындағы елді мекендерге де барып, референдум барысын бақылаймыз. Сондай орталық референдум комиссиясының мүшелері бүгін Түркі мемлекеттер ұйымынан келген байқаушылармен де кездесті. Шетелдік делегацияның Түркі мемлекеттер ұйымы бас хатшысының орынбасары Гысмат Гүзалов бастап келген. Қонақтар республикалық референдумды өткізу жөніндегі іс-шаралар жоспарымен танысып, өз миссияларын халықаралық құқықтық қағидаттар мен еліміздің заңнамасына сәйкес атқаратындарын жеткізді. Ата заңға енгізілетін өзгерістерді тұрғындар арасында түсіндіру жұмысы жалғасуда. Мәжіліс депутаттары Көкшетау минералды сулары кәсіпорнында болып, зауыт қызметкерлерімен жүздесті. Конституцияның жаңа редакциясында президенттің саяси партия құрамында болмауы көзделген. Сондай-ақ мемлекет басшысының жақын туыстары жоғары саяси лауазымдарда квазимемлекеттік секторда басшылық қызметте бола алмайды. Конституциялық сот пайда болады, оған азаматтар да жүгіне алады. Кездесу барысында өзге де өзгерістер жан-жақты түсіндірілді. Депутаттар жеке-жеке сайлағанды мен соған тілегімді білдірім бөлет. Солай болған дұрыс деп ойлаймын. Неге десеңіз, оны өзіміз сайлап алса, мысалы. Ұнамай қалса, мысалы, сиялмесе жұмысын, онда басқасында ауыстыруға болады бізге өзімізге. Осы мен Көкшетаумен болды 600-700 адам жұмыс істейді. Солар бәрі қатысамыз деп отыр енді. Жастар өзгерісті қалайды. Таразда осында атаумен ауыл халықтық демократиялық партиясының белсенділері мен студент жастардың форумы өтті. Онда 5 маусымдағы референдумға өңір жастарының да үлесі маңызды екенін талқыланды. Әсіресе ата заңға енгізілетін өзгертулердің негізгі тұстары түсіндіріліп кеңінен тарқатылды. Бұдан бөлек форумда партияның облыстық филиал төрағасы жастармен кездесу өткізіп, олардың ой-пікірін тыңдады. Ел тарихындағы маңызды іс-шарада өскелең ұрпақтың да дауысы аса қажет екенін айтты. Біздің жастарымыз, оның ішінде мынау ауыл халық демократиялық патриоттар партиясының жастары, соның Жамбыл облысы бойынша мүшелері бұл референдумның біздің еліміз үшін, жеріміз үшін, осы өсіп келе жатқан өскелең ұрпағы үшін, біздің халықтың болашағы үшін аса маңызды екенін біз біліп отырмыз. Конституциялық референдумға 2 күн қалды. Бұл ел тарихындағы елеулі оқиға. Бүгінгі қажеттіліктерден туындаған жалпы халықтық қадам, дейді қазақстандықтар.
Жалпы алатын болсақ, қазіргі таңда қарасаңыздар 30 жыл бойы біз ең бірінші мақсат ретінде экономиканы жолға қойып келгенбіз. Саясатқа кейін кеше кірген болатынбыз. Қазіргі таңда байқасаңыздар, саясаттағы өзгерістер болмай, экономикалық өзгерістер болмайтынын біз байқап отырмыз. Сондықтан қазіргі референдумда жасалып отырған және ол да қолданылатын баптардың барлығы осы халықтың әлеуметтік экономикалық жағдайын жақсартады деп ойлаймын. Және ол жерде халыққа көптеген мүмкіншіліктер беріп отыр. Сол мүмкіншіліктерді сол референдумның арқасында, конституциялық өзгерістердің арқасында халық жасай алады деп ойлаймын. Депутатты халық арасын сайлау керек дегені маған өте қатты ұнады. Өйткені ол халықтың зарын білетін адам, халықтың арасында жүргендіктен халықты түсінетін адам. Сол халықпен өмір сүріп, халықпен су ішіп жүрген адам ол міндетті түрде соның жағдайын біліп, соны ары қарай көтереді деп ойлаймын, дамытады. Заңда әділдікті қолдаймын. Сол жаңағы пара алу, коррупция сынды заңдағы әділетсіздіктердің көбі шығады деп ойлаймын. Өңірлердегі барлық дауыс беретін учаске республикалық референдумға дайын, комиссиялар алды өтетін маңызды науқанға ерте қамданып, негізгі іс-шараларды алдын ала пысықтап алған. Саяси науқанға әзірлік барысы тілші материалында. Қарағанды облысында 777 референдум учаскесі тас түйін дайын. Оның 179-ы облыс орталығында орналасқан. Барлығында материалдық техникалық база толық қамтамасыз етілген. Тұрғындар өздерін референдумға қатысушылардың тізімінде saylaw09.kz және ikrg.kz онлайн сайттарында тексере алады. Сайттар көру қабілеті нашар адамдар үшін де қолжетімді. Сонымен қатар сенім 109 бірыңғай үйлестіру орталығына қоңырау шалуға болады. Операторлар қай учаскеде дауыс беру керектігін және ол қай жерде орналасқанын айтады. Қазіргі таңда барлық дайындық жұмыстары атқарылып, өз мәресіне жетті деп айтсақ болады. Ешқандай кедергі жоқ. Компьютер бар, интернеті қосылған, сондай-ақ лупа, трафарет, көздерін жарқ көретін мүгедек адамдарымызға барлығы қамтамасыз етілген. Маңғыстау облысындағы дауыс беру учаскелерінде саяси шараға сақадай сай өңірде 231 референдум комиссиясы жұмыс істейді. Барлығы да күнтізбелік жоспарға сай жұмыстарын ұйымдастырып қойған. Учаскелерде мүмкіндігі шектеулі жандар үшін арнайы кабиналар жасалған. Ал келіп дауыс бере алмайтындарға комиссия мүшелері көшпелі урналарды апарады. Жалпы облыста 405062 адам дауыс беру құқығына ие. Көзі көрмейтін азаматтар үшін трафареттер және сурдо переводтар және аудио дискілер бар. Соларға арнайы біздің отырған, сөз жүрде отырған комиссия мүшелері сөз жүрге ұйымдастырады. Қазіргі уақытта біздің учаскелік референдум комиссиялары 5-ші маусымда өтетін референдумға толық дайын. Ал Шымкентте 316 референдум учаскесі жасақталған, оның 18-і жабық мекемелерде орналасқан. Қазір референдум комиссиялары дайындық жұмыстарын толық аяқтап, атқарылған істерді қайыра пысықтап жатыр. Референдумды өткізуге байланысты шаһарда тексеру сервисі мен кол орталығы іске қосылған. Дауыс беру құқығына ие азаматтар енді сол арқылы өздерінің тізімде бар жоғын алдын ала анықтай алады. Шымкент қаласында 30 мыңға жуық мүмкіндігі шектеулі азаматтар бар. Сондықтан да біз әрбір 293 ашық сайлау учаскелеріне тактильдік жолақтар, сонымен оларға арналған кабиналар сайлау, оның мысалы одан кейін оларға арналған бұрыштама дейді, ол жерде бұрыштамада жаңағы компьютерлер, құлаққап, сонымен жаңағы трафареттер және лупалар бәрі орналастырылған. Семей қаласы мен оған қарасты ауылдарда да референдумда жұмыс істеуге толық дайын. Өңірде 149 учаске құрылған. Комиссия мүшелері арнайы дайындықтан өткен. Дауыс беретін орындар барлық талаптарға сай жабдықталған. Дауыс жәшіктері учаскенің нөмірі жазылған, белгілер ілінген. Референдум бойынша учаскелік комиссия арнайы оқудан өттік, тест тапсырдық, нормативті құжаттардың барлығымен талқылап, танысып шықтық. Енді осы референдумды өткізуде тек қана заңға сәйкес әрекет жасаймыз. Ал Елордада барлығы 283 учаске ашылатын болады. Референдум комиссиялары өз учаскелерін жіті тексеріп, маңызды науқанға барынша дайындалып жатыр. Жауапты өкілдер учаскелердің көбінде әзірлік жұмыстары 1-2 апта бұрын басталғанын айтады. Бюллетен тастайтын жәшіктер қойылып, барлық жиһаз әкелінген. Біз толықтай дайынбыз деп есептейміз. Өйткені 2 апта бұрын бізге бүкіл кабинкаларды орнатып, бүкіл оформлениямызды беріп, біз толықтай дайынбыз. Айта кетейік, референдум маусымның 5-і күні өтеді. Таңдау жасау таңғы 7-тен басталып, кешкі 8-ге дейін жалғасады. Ламбриан Тапузигес аймақтағы тілшілердің көмегімен Қазақстан ұлттық телеарнасы.
Өзге де тақырыптар. Хаңдардағы тәртіпсіздікке қатысқан 8 адамға сот үкімі шықты. Бұл туралы Жамбыл облысы Тараз қаласының номер 2-ші қалалық сотының баспасөз қызметі хабарлады. Айыпталушылар хаңдар оқиғасы кезінде шеруге қосылып, күшті құрылымдарға қол жұмсап, полицейлердің қалғандары мен қаруларын тартып алған. Мемлекеттік мекеме ғимараттарына тас лақтырып, қызметтік көліктерді қиратқан. Осылайша Қылмыстық кодексінің 272-ші тәртіпсіздік бабы бойынша кінәлі деп танылып, әрқайсысы 4 жылға шартты түрде бас бостандығынан айырылды. Еске салсам, бұған дейін қаңтар оқиғасына қатысты 331 адам сотталды. Биыл сәуір мамыр айларында Ұлттық қауіпсіздік комитеті заңсыз айналымда жүрген оның ішінде қаңтар оқиғасы кезінде ұрланған қаруларды табу бойынша жедел іздестіру шараларын өткізді. Соның нәтижесінде барлығы 61 қару, 13 граната және 1170 оқ дәрі тәркіленді. Заңсыз айналымда жүрген қару-жарақтар Алматы, Талдықорған, Жамбыл, Шығыс Қазақстан мен Түркістан облыстарынан табылған. Осы деректер бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Жақынан бірер хабар, Украинадағы қарулы қақтығыстың басталғанына 100 күн толды. НАТО-ның болжамынша бұл шайқас екі жақ әбден қалжырағанша жалғасуы мүмкін. Артиллериялық жекпе-жек күшейген шақта Құрама Штаттар Украинаға зымыран жүйесінің озық түрлерін жеткізуге келісті. Киев ол қарумен Ресейдің аумағын атқыламаймыз деп сендіріп отыр. Тақырыпты халықаралық шоушымыз Арыстан Рысбек жалғастырады. Ресей армиясының Украинаға енгеніне 100 күн толып отыр. Осы уақыт ішінде мыңдаған адам қаза тауып, 6 миллионнан астамы шетелге босып кетті. Мәскеу Украинаны ұлтшылдардан тазартамыз дейді. Алайда Киев пен әлем елдері бұл басқыншылықты себепсіз соғыс деп атап отыр. Батыс барлаушыларының болжамынша 100 күнде Украинада Ресейдің қаза тапқан және жараланған адам күшінің саны 40 мыңға жетіп қалды. Алайда Мәскеу наурыздан бері құрбандар туралы дерек жарияламай келеді. Украинаның да жоғалтқаны аз емес. На сходе нашего державы. Елдің шығысында күн сайын 100-ге жуық адамымыз өліп, 450-500 жауынгер жараланады. Президент Зеленскийдің мәлімдеуінше Ресей қарулы күштері Украина аумағының 20% бақылауға алған. Киев пен елдің солтүстігінен шегінген ресейліктер қазір бар күшті Донбасты, оған кіретін Луганск және Донецк облыстарын жаулауға жұмсап жатыр. Осындай шақта батыс мемлекеттері Украинаға жанталасы ауыр қару жөнелтуге кірісті. Сондағы мақсат Киевке оккупацияланған территорияларды қайтару, бейбіт келіссөздерде Украинаның позициясын күшейту, Мәскеуді мәселені дипломатиялық жолмен шешуге мәжбүрлеу. Америка беретін арсеналдың ішінде Химарс зымыран жүйесі бар. Ол 80 шақырым жердегі нысанды қирата алады. Украина бұнымен Ресей жерін атқыламауға сендірген. Сондықтан Вашингтон алыс қашықтыққа арналған қаруды Украинаға жіберуге ақыры келісті. Украиндар бұл жүйемен Ресей аумағын нысанаға алмауға кепілдік беріп отыр. Украина мен ақштың одақтастарымыз бен серіктестеріміздің арасында берік сенім бар. Украинада жағдай немен аяқталуы мүмкін? Сарапшылар бұл сауалға қатысты 5 сценарийді атайды. Біріншісіне тоқталсақ, Ресей мен Украина әбден қалжырағанша айлар тіпті жылдар бойы шайқасуы мүмкін. Екіншісіне сәйкес, Путин аз ғана жетістігін жеңіс деп жариялап, күтпеген жерден ымыраға келісіп, әлемді таңғалдыру ғажап емес. Үшіншіден, екі жақ майдан даласында тығырыққа тіреліп, қақтығысты келіссөздермен тоқтатуға уағдаласуы ықтимал. Төртіншіден, Украина әскері жеңіске жетіп, ресейліктерді елден ығыстыруы мүмкін. Бесіншіден, Ресей Донбасста табысқа жетсе, Киевті алуға қайта әрекет жасайды деген болжам бар. Арыстан Рысбек, Аршын Ахмет, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ал Ауғанстандағы Талибан билігі көкнар алқаптарын жоюға кірісті. Алайда фермерлер онсыз да кедейшілік өршіп бара жатқанда миллиондаған адамның жағдайы тіпті қиындайды деп шағымданып отыр. 9 ай бұрын басшылыққа келген талиптер сәуірде ел аумағында көкнар шаруашылығын құрту жөнінде қаулы шығарды. Айта кетейін, Ауғанстанда есірткі өндірісі тұрақты түрде артып келеді. 2021 жылы 177 000 гектардай жерге көкнар егілген. Одан 650 тонна героин алынады. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше 2020 жылы бұл көрсеткіш 590 тонна болған. Осы ұйымның өзге бір дерегінше 90 жылдардың аяғында Талибан қатаң шара қолданып, 2 жыл ішінде есірткі өндірісін толық тоқтатуға шақ қалған. Алайда 2001 жылы ақш әскері талибтер үкіметін құлатқаннан кейін фермерлер оны қайта өсіре бастады. Ел жаңалықтары. Үш жаңа облысты құру жоспары бекітілді. Абай, Жетісу және Ұлытау өңірлерінің шекарасын белгілеп, бюджетін бөлу қаралып жатыр. Сондай-ақ орталық мемлекеттік органдардың аумақтық органдарын орналастырып, штат санының шегі нақтыланады. Әкімшілік ғимараттарды сатып және жалға алу әрі жөндеу жүргізуге қатысты мәселелер пысықталады. Жаңа облыс орталықтарында жұмыс істеу орындары дайын.
Бас Қазақстан облысында құрылысы кешігіп, президентсіне іліккен Бөкей ордасы мен Жәнібек аудандарындағы жолдардың жайын индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Қайырбек Өскенбаев арнайы барып көрді. Биыл Қазталов Жәнібек Ресей шекарасы мен Өнеге Бесен Сайқын Ресей бағытындағы трассаның 120 шақырымына асфальт төселмек. Жалпы ұзындығы 245 шақырым жол құрылысы 3 жыл бұрын басталған болатын. Былтыр аяқталуы тиіс еді, алайда түрлі себептермен жоспар орындалмады. Былтыр тек 55 шақырымы пайдалануға берілді. Министр айтуынша, қазір материал тасу үшін вагон тапшылығы мәселесі шешіліп, құрылыс қарқын алды. Биыл былтырғы жолмен бітірген жолмен қосқанда биыл да 174 шақырым жолды көлік өтетін жағдайға жеткізуге тырысып отырмыз. Оны бітіруге дайынбыз. Қалған 60 там шақырым жолдарды келесі жылы толығымен бітіреміз деп ойлаймыз. Мемлекет басшысының тапсырмасы толығымен орындалады. Бұдан соң министрдің жұмыс сапары Атырау облысында жалғасты. Ол Атырау Астрахань бағытындағы жол жөндеу жұмысымен танысты. Құны 87 миллиард теңге болатын 277 шақырымдық автомагистральдің 60 шақырымы ел игілігіне берілді. Қалған 217 шақырымы келер жылы аяқталмақ. Павлодар облысында сыбайлас жемқорлық дерегі бойынша алғаш рет 3 бірдей тараптың өкілдері сотталды. Олар Ақсу қаласы құрылыс бөлімінің басшысы, мердігер фирма жетекшісі және техникалық бақылаушы. Соғы бұрын тартуға тиісті тендерді ұтып алған кәсіпкер жұмысты бастаған соң іле шала сол күйінше тастаған. Ал бірақ бұл мақсатқа бөлінген қаржы есеп шотына толықтай аударылады. Яғни үшеулі бюджеттің 340 миллион теңге қаржысын жоқ қылады. Халықты ауыз сумен қамтуға арналған нысан сол күйінше тоқтап тұр. Сотталғандар мемлекет жұмысын атқарды деген жалған актілерге қол қойып, үкімет қаражатын жымқырған. Сол себепті Ақсу қалалық соты Мұздыбаевқа қатысты 7 жылды бас бостандығынан айырылған деген үкім шығарылды. Павлодар облысының сотының қылмыстық істер жөніндегі сот алқасы Рысбековке 9 жыл, Нұртазинге 7 жыл бас бостандығынан айырды. Елде Еуразиялық банк пен Халық банк жеңілдетілген автонесе беруді уақытша тоқтатты. Бұған не себеп? Экономика жаңалықтарында әріптесім Ақерке Бектастан білсе. Қайырлы кеш, Ақерке. Кеш жарық, Шерхан. Банктер бөлінген ақшаны игеріп үлгерген. Яғни бағдарламаға арналған ақшаны азаматтарға көлік алу үшін несие ретінде берген. Алайда қаржының екінші бөлігі түскеннен кейін банктер несие беруді қайта жалғастырады. Елде екі банк жеңілдетілген авто несие беруді уақытша тоқтатты. Еуразиялық банк пен Халық банк бөлінген қаржының бір бөлігін несие беруге жұмсап үлгерген. Енді Еуразиялық банкке тағы 20 миллиард теңге беріледі. Ал азаматтардың өтінішін нақты мақұлдаған Халық банкіне қосымша 7,5 миллиард теңге қаржы беру қарастырылып жатыр. Демек тек қаражат бөлінгеннен кейін ғана өтініш қабылдауды қайта бастайды. Ал қазір қалған банктер көлік алу үшін несие беруді жалғастырады. Бағдарлама басталғалы 71 миллиард теңгеге 10 мыңға жуық азаматтың өтініші мақұлданған. Ең көп өтінішті әзірге Центр Кредит банкі қабылдап, несие беруге келісім берген. Елдегі такси жүргізушілері мен курьерлер ресми жұмысшы статусын беріп, еңбек шартын бекітуді сұрады. Олар қазір 100 мыңнан аса азаматтың жүргізуші, тауар жеткізуші болып жұмыс істейтінін айтады. Бұл саладағы азаматтар елде азаматтық құқықтық шартпен немесе жеке кәсіпкер ретінде тіркелген. Олар бұл қызметті заңмен реттеуді ұсынып отыр. Бұған дейін Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрі мәселені жауапты операторлармен бірге шешуді шақырған. Бұл қызмет заңмен реттелсе, сала өкілдері салық төлеуге міндетті. Еңбек шартындағы барлық талапты орындауға тиіс. Үй кезегінде тұрған азаматтардың 20 маусымнан бастап бақытты отбасы бағдарламасы арқылы несие алуға мүмкіндігі бар. 19 шілдеге дейін отбасы банктің ресми сайтына кіріп, ипотекалық несие алуға өтініш беруге болады. Бағдарлама 2%-пен 20 жылға дейін баспана сатып алуға кредит береді. Бастапқы жарнасы 10%. Қаржыға жаңа үйлерді де нарықта бұрыннан бар баспананы да сатып алуға болады. Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент, Ақтау және Атырау тұрғындары 15 миллион теңгеге дейін қарыз ала алады. Қалған өңірде азаматтар үшін несие көлемі 10 миллион теңгеден аспауы қажет. 2%-дық ипотека көппалалы аналар, мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырған отбасы және толық емес жанұя мүшелеріне беріледі.
ОПЕК Плюс елдегі мұнай өндіру көлемін арттыруға келісті. Тараптар мониторинг комитетінің 41-ші отырысын өткізіп, шикізат өндіруді күніне 648 мың баррелге дейін көбейтпек. ОПЕК Плюс шешімі әлемдік нарықта мұнай құнының өсуіне әсер етті. Сонымен бірге АқШ отын қорының азайып бара жатқанын мәлімдеген. Қазір Брент шикізаты 117 доллар, WTI мұнайы 116 долларға сатылып жатыр. Бүгінгі экономика жаңалықтары осындай, Шерхан. Рахмет ағарке, біз жалғастырамыз. Алматы облысының тұрғыны өзінің Қазақстан азаматы екенін растай алмай жүр. 1960 жылы Қытайдан ата жұртқа қоныс аударған оның әлі күнге дейін жеке басын куәландыратын құжаты жоқ. Қағаз басылық пен мекеме арасындағы жүгіріс әбден шаршатты дейді. Төлқұжатсыз жүрген тұрғының жанайқайын әріптесім Қуан Нұрақын тыңдап қайтты. Жұмыс істеп жатқанда анау келіп, құжатың қайда, сен неғып жүрсің, жүр деп ана жұмыстан алып кетемін деп содан қысыласың. Алтай Атажанов 98-ші жылға дейін кеңестік қызыл паспортпен жүрген. Сол жылы оны да жоғалтып алады. Содан бері туу туралы куәлігінің жоқтығынан халық санына қосыла алмай жүр. Жалданып қара жұмыс істеп жүрген оны бірнеше рет полиция ұстап әкеткен. Қазақ не жігіт қой деп мені не жібереді. Енді былай енді құжат жоқ болса да жұмыс істеймін десең істей береді екен. Свидетельдерді алып бардық жанында. Кішкентай кезінен мені танитындар. Енді соның өзінде маған туу куәлігіңіз болмаса біз бере алмаймыз деді. Алматы облысының тұрғыны құжаттарын рәсімдеу үшін тұрғылықты жері бойынша Қарасай аудандық азаматтық актілерді тіркеу бөліміне барды. Ондағылар миграция бөліміне жөнсілдеді. Сізде бұрын красный паспорт болған, олар Аягөзге запрос жіберу керек, Аягөзден көтеру керек сіздің жаңағы красный паспортыңызды. И сол красный паспортпен олар сізге беру керек удостоверение. Алтай Атажановтың қолында Қазақстан азамат екенін дәлелдейтін мектеп бітірген туралы аттестаты, қызыл паспорт алғанын туралы түбіртек, әскери билеті және неке қию куәлігі бар. Мұны еш мемлекеттік орган есепке алмаған. Бүгінде бірнеше мекеменің табалдырығын тоздырса да, ешкім мәселенің қалай шешілетінін нақты айта алмады. Қызыл паспорты қолында болған жағдайда ол көмектесетін еді бұл кісіге. Өзін алуға, құжат алуға, азаматтығын ары қарай растауға. Жоғарыдан ғана шешу керек қой, біз шеше алмаймыз. Көші-қон бөлімі Алтай Атажановқа қолында бар құжаттарын жинап қайта өткізуге кеңес берді. Алайда тұрғын бұдан нәтиже шығарына күмәнмен қарап отыр. Дәл осындай қағаздарды бұған дейін Алматы қаласы Алатау ауданына өткізген. Артынша туу туралы куәлігіңіз жоқ деген сылтаумен кері қайтарыпты. Енді қайта жинауға мүмкіндік те шамалы дейді. Себебі денсаулығы сыр берген. Ал келер жылы зейнетке шығуы тиіс. Қуан Нұрақын, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Түркістан облысының мектеп түлектері тұрмысы төмен отбасылар мен жалғыз басты аналарға баспана сыйлауды үрдіске айналдырды. Биыл Сайрам, Түлкібас, Созақ аудандарына түлектер көңілді кеш өткізудің орнына осындай сауапты іс жасады. Сайрам ауданына қарасты Қасымбек датқа ауылындағы 20 жылдық кездесуге жиналған азаматтар жаңа баспана салып, 6 баласы бар Рүстемовтерге тарту етті. 25 сыныпта сәуір айынан бастап 6 миллион теңгедей қаражат жинап баспананы 2 айда салып бітірген. Үйдің ішін қажетті дүниемен толтырды. Көп балалы ерлі зайыптылар жер телімін алғанымен үй салуға жағдайлары болмапты. Сөйтіп жалдамалы пәтерде тұрып келген. Бұл көп балалы отбасы, 6 бала шағасы бар отбасы. Ешкімнен еш нәрсе сұрап отқан жоқ тұрмын, бірақ біз сұрастыра келе осы отбасыға беру дұрыс деп таныдық. Бұл іс-шараны біз ары қарап үрдіске айналса деген жақсы ойымыз бар. Биыл мемлекеттік рәміздерге 30 жыл. Осыған орай елордада мерекелік концерт өтіп жатыр. Аманат партиясының бастамасымен қолға алынған шара Экспо алаңында ұйымдастырылды. Алаңдағы көңіл күйді дәл қазір тікелей эфирге қосылған әріптесім Алла Гаврина баяндауға әзір. Алла, қайырлы кеш, мерекелік кеш қалай өтіп жатыр? Рахмет, Шерхан. Я менің елім мерекелік концерті бүгін кешкі сағат 18:00-де басталды. Халық қарасы көп жиналды. Мұнда концерттік нөмірлерден басқа көрермендермен интерактив, сондай-ақ мемлекеттік рәміздер тарихынан сыр шертетін сауалнама викториналарда ұйымдастырылды. Сондай-ақ осы жексенбіде өтетін республикалық референдумның маңыздылығы да талқыланып жатыр. Дәл қазір менің қасымда ұйымдастырушылардың өкілі Перизат Қайрат. Перизат, кеш жарық, мереке құтты болсын. Бүгінгі концертке қанша өнерпаз қатысып жатыр? Қайырлы кеш. Бүгін концертте Қазақстан эстрада жұлдыздары, еңбек сіңірген майталмандары 25-тен астам.
Жалпы биыл 30 жыл мемлекеттік рәміздерімізге осы мерейлі күн астында Аманат партиясы ұйымдастырумен осындай мерекелік іс-шара, осындай концерттерді жалпы халық санғаны рас, көріп тұрғандарыңыздай 20 мыңнан астам халық жиналып отыр. Жалпы әр мемлекеттің bir tutastığımen yemendigin beyneleytin ol memlekettik rämizder. Al Kazakstan Respublikasının memlekettik rämizderi Änran Tu eltaňbamızda asa hürmettep bağalay bilimiz gerek. Barşa Kazak halkın merekemen kutluktaymın. Ya mereke kutlu bolsun körmendir özleriñizge de. Şınmen halk arası öte köp jinaldı. Şara öte joğarı dengede ötip jatır. Sahnada elimizge tanımal jıldızdar Roza Rımbayeva, Luqpan Joldasov, Jigitter kvarteti, Argonia, Aykın, Raym, sonday jas öspürimderdiñ süyip tıñdaytın jas änşi Sadraddin de öner körsetet. Jalpı körmen şınmen de osınday ülken maştaptı merekelerdi sağındı. Tipti änşilermen qosa ән şırqap bilet de jatır. Жалпы мерекелік концерт бүгін кешкі 22:00-ге дейін жалғасады. Алаңдағы мерекелік көңіл-күй мінекей осындай. Шерхан, сөз тізгінін өзіңе бердім. Рахмет Алла, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Алла Гаврина. Қадірлі көрермен, осындай көңіл-күймен бүгінгі шығарылымды аяқтаймыз. Біздің Telegram арнамызда да оқып жүріңіздер. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар. Алда ауа райы мәліметі.